Азия автоның жыры жалғасуда. Бүгін жауапты министрлік кәсіпорынға қатысты тағы бір түсініктеме берді. Жауапты орган отандық компаниямен келісім жасауға дайын, тек келісім шартта көрсетілген талаптар орындалу керек. Екі тарапты да тыңдаған Қарлығаш Темірбайқызы мән-жайды баяндап беруге дайын. Қарлығаш, кеш жарық, сонымен мәселе не болып жатыр, назарымыз сізде? Я Қайырбек, Азия автоның дауы басылар емес, өткен аптада ғана арнамызға компания басшылығы жағдайдың мүшкіл екенін айтып, ұжымның атынан президентке петиция жолдайтындары туралы ақпарат берген болатын. Оған министрлік пен кәсіпорын арасындағы келісім биыл жыл соңына дейін аяқталатыны түрткі болған. В апреле месяце. Бұл келісім жыл соңына дейін, яғни 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін көзделген. Алайда министрлік дағдарыс пен коронавирус кезінде әлемдік экономика құлдырап тұрғанда бұл ұзақ мерзімді тасымалдаушылармен жүргізілген келісімді тоқтату туралы шешім шығарды. Біз бұл жобаға 74 миллиард доллар қаражат құйдық. Міне, Қазақстандағы ендірі машина құрау жобасын аяқтауға шақ қалғанда жұмыстарды тоқтатуға шешім қабылданды. Ал бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі осыған қатысты түсініктеме берді. Компания жауапты органға бірнеше рет хат жолдаған, оған уақытлы жауапты алған. Дегенмен шешім өзгертілмейді, Азия авто мемлекет тарапынан көрсетілетін көмектен қағылады. Алайда бұл кәсіпорын жабылады деген сөз емес, машина өндірісін олар одан әрі жалғастыруға мүмкіндіктері болады. Кәсіпорынның 9 жыл мүмкіндігі болды аталған өнеркәсіптік құрастыруды ұйымдастыруға. Ал осы уақытқа дейін осы технологиялық операция зауытта ұйымдастырылған жол. Ол технологиялық операциялардың ең басты міндеті шығарылып жатқан автокөліктерде қазақстандық құрастыруды ұлғайту. Яғни осы уақытқа дейін атқарылған кәсіпорын өзіне алған міндеттемелерін орындамағаны себебінен біз келісімшарттың күшін жою бойынша тесті жұмыстар атқарып жатырмыз. Айта кету керек, Азия авто мен министрлік арасындағы келісім 2010 жылы жасалған. Содан бері кәсіпорын мемлекет тарапынан бүкіл жеңілдіктерге ілініп келген. Ал аталмыш шарттың арқасында қанша қаржыға кенелгенін мемлекеттік кірістер комитеті қазіргі уақытта анықтап жатыр. Жоқ, компанияның өзі мерға келген жоқ, ресми түрде 7 рет хат жолдады. Біз қазір де айтып отырмыз, кез келген уақытта компания өкілдерімен кездесуге дайынбыз. Осылайша министрлік Азия автоны бетпе-бет кездесуге шақырып отыр. Бұған дейінде ондай жоспар болған, алайда коронавирустың кесірінен екі жақ кездесе алмаған, яғни кездесу жүзеге аспаған. Айта кету керек, ең өкініштісі, егер кәсіпорын жұмысын тоқтатса, 5000 кәсіпкер жұмысынан айырылуы мүмкін. Менде бар ақпарат осы. Қайырбек, тізгін өзіңде. Түсінікті. Рахмет, Қарлығаш Темірбайқызы бізбен байланысқа шықты.